Дінтану ретінде айтайын, дәстүрлі деген сөз ол бұрыннан қалыптасқан өзегі бар, негізі бар деген сөз да. Дәстүрлі ислам дегенде түп қазығы бар, тарихы бар, негізделген, дәлелденген, тарихта өзінің орны белгіленген, қалыптасқан деген түсінікті ол. Қай халықтың арасында болмасын, сол елдің тарихы мен мәдениеті мен дәстүрімен біте қайнасып кеткен исламды дәстүрлі ислам деп айтады. Біз деструктивті емеспіз, біз неосәләфи деп жалған сәләфи емес, біз шынайы дінді ұстанушыларымыз деген көзқарасты алға тартып жүргендерді естіп жүрміз ғой, бірақ оларға мен айтарым, мысалға, кезінде біздің мемлекет оларға дұрыс қарады, бірақ олардың әрекеттері, көзқарастары қоғамда біліне бастады. Мысалға, алдымен жеке тұлғаны бұзды. Шала-шорпы көзқарас қалыптастырды. Ана болмайды, мынау болмайды деген сияқты келте ойлаудың нәтижесінде бір отбасы бұзыла бастады. Соның көзқарасын дұрыс деген азаматтар бізде Сирияға кетіп қалды. Төбінде кімдер отыр? Бұлардың көзқарасы қандай еді? Деген сияқты мәселе анализ жасаған кезде Мұхаммед Абдул-Вахаптың көзқарасын ұстанушылар болып шыққаннан кейін бізде ол десті қиратушы деген көзқарас баға беріле бастады. Міне, яғни бұл жерге бір қарап христиан бағытын ұстанушылар немесе ислам бағытын ұстанушылардың ішінде басқа да жамағаттардан кеткен жоқ. Мұхаммед Абдул-Вахаптың кітаптарын оқыған азаматтар кетті. Ақыл жұмсамаймыз дейді. Құран мен сүннада қалай кел, біз солай қабылдаймыз дейді. Бұл ең қауіпті нәрсе. Ең қауіптінің қауіптісі. Неге қауіпті? Өйткені бұл жерде ойлану деген мәселені алып тастайды. Соқыр ерудің ең сорақы тәсілі.